Сәлеметсіздер ме, құрметті білімгерлер! Азаматтық іс жүргізу құқығы пәнінің оқу тәжірибесінен Жансүгіров колледжінің 301-ші топ студенттерінің сот процесін тамашалаңыздар. Сот процесінің мақсаты. Азаматтық іс жүргізу құқығы бойынша сот процесін өткізу тәртібін, қағидаларын толық меңгерту, теориялық білімдерін тәжірибемен ұштастыра отырып, ой өрісін кеңейту, нормативтік актілермен жұмыс жасауды әдетке айналдыру. Азаматтық іс жүргізу пәні бойынша оқу тәжірибесіндегі ашық сот процесін ашық деп жариялаймын. Желтоқсан айы 2020 жылы Талдықорған қалалық онлайн сотында Қазақстан Республикасының Азаматтық кодексінің 16-ші бабы бойынша некені бұзу талапкер Ерсайын Арғызат Айбек қызы мен жауапкер Максим Марғұлан Бағланұлының неке бұзу ісі ашық сот отырысы мәжілісінде қаралады. Сот отырысына қатысуға тиісті адамдар қатысып отыр ма? Кімдер қатысып отырған жоқ және қатысып отырмағандар бар болса, қатыспағанның себептері. Бүгінгі сот талқылауына талапкер Ерсайын Арғызат, заңды өкілі Шаймұратов Арман және жауапкер Максим Марғұлан қатысып отыр. Сотқа түгел қатысып отыр. Талапкер Ерсайын Арғызат Айбек қызының заңды өкілі Шаймұратов Арман Айдосұлы, сіздің мәні бойынша түсінік берсеңіз. Мен Шаймұратов Арман Айдосұлы, Ерсайын Арғызат Айбек қызының заңды өкілі. Олар некеде 2013 жылдың 42 айының 23-нен бастап тұрып жатыр. Олар Талдықорған қалалық ахаж бөлімінің неке қию актілерінде кітабының 50 номері 50-114-0-192 жазуы болып тіркелген. Кәмелетке толмаған 5 жастар қызы бар. Бұл арыз талап екі жақтың келісімімен беріліп отыр. Екеуінің бір-бірінің сезімдері суып, арада көп түсініспеушіліктер болып, жиі ұрысатын соңғы кездері тіпті қол көтеруді шығарды. Отбасын сақтап қалудың ешқандай мәні мен себебі қалмады. Сондықтан күйеуі екеуі бір шешімге келіп, осы талап арызды беріп отырмыз. Сізді Талдықорған қалалық ахаз бөлімінің 2013 жылдың 42 айының 23-ші күнгі номері 50-114-0-192 жазудың бұзып, жауапкер Максим Арғұлан Бағланұлы мен Ерсайын Арзат Айбек қызының санды некесін бұзуды сұраймын. Қазіргі таңда талапкер Ерсайын Арғызат Айбек қызы мен жауапкер Максим Марғұлан бөлек тұрып жатыр ма? Қазіргі таңда бөлек тұрып жатыр. Араларындағы ортақ бала кіммен тұрып жатыр? Араларындағы ортақ бала Ерсайын Арғызатпен тұрып жатыр. Жақсы түсінікті. Жауапкер Максим Марғұлан Бағланұлы, істің мәні бойынша түсінік берсеңіз. Мен Максим Арлан Бағланұлы. Заңды некеде 2013 жылдың 42 айының 23-нен бастап тұрамын. Ол Талдықорған қаласының Ахаж бөлімінде неке қию туралы актілерінің кітабында нөмір 50-ші жазу болып тіркелген. Арамызда кәмелет жасқа толмаған 5 жасар қызымыз бар. Бағлан Асем Арланқызы. Бұл талап арыз екі жақтың келісімімен беріліп отыр. Әйеліміз екеуміздің арамызда түсініспеушіліктер пайда болып, жиі ұрсатын болдық. Ары қарай жанұямызды сақтап қалу мүмкін емес. Сондықтан екі жақ келісіммен талап арыз беріп отырмыз. Жақсы түсінікті. Қазіргі таңда қайда жұмыс жасайсыз? Жұмыссызбын. Ешқандай жұмыс істемеймін. Араларыңызда бөліске салатын мүлік бар ма? Бөліске салатын мүлік жоқ. Біз ата-аналарымызбен тұрдық. Талапкер Ерсайын Арғызат Айбек қызы, жауапкер Максим Марғұлан Бағланұлы. Басқа айтар, қояр талап арыздарыңыз бар ма? Жоқ, қояр талабым жоқ. Жоқ, қояр талабым жоқ. Төрағалық ету үшін, үкім шығару үшін үзіліс жарияланады. Үзіліс аяқталды. Үкім. Қазақстан Республикасы неке және отбасы кодексінің 16-шы бабы бойынша некені бұза отырып және де кәмелетке толмаған бала сот шешімімен анасы Ерсайын Арғызат Айбек қызында қалады. Азаматтық кодексінің 139-шы бабы неке және отбасы кодексіне сәйкес жауапкер Максим Марғұлан Бағланұлынан алимент өндірілсін. Жауапкер Максим Марғұлан Бағланұлы жұмыссыз болғандықтан ең аз мөлшердегі жалақы
болып табылатын 42.500 теңгенің 25% алимент өндірілсін. Яғни жауапкер Максим Марғұлан Бағланұлы қызы Бағлан Әсем Марғұлан қызына айына 10.625 теңге көлемінде алимент өндіреді.